Қазақ даласының топырағы мен әрбір тасы құпия бүгіп жатқандай ұланғайыр өлкеміздің қайғайсына ат басын тіресеңіз. Көне заманнан бүгінге жеткен құнды қазынаға кезігесіз. Кейде еріксіз ойға қаласың осындайда. Көкеге олардың бағасын қаншалықты біліп жүрміз деген сауал келіп тіреледі. Қазір жер шарындағы кез келген халық өзінің түп тамырын тереңнен іздеуге құлшыныс білдіреді. Қалың қатпарлы тарих беттерін қайта парақтап, өзге ел жұртқа өзінің бағалы байлығын көрсетіп құлық танытады. Бүгінгі күні жұмыр жерде туризм саласы ерекше қарқынмен дамып келеді. Осындай сәттерде жергілікті жұрт келушілерді табиғат тамашасын көзбен көруге шақырады. Кейбіріне таңдай қағып таңғалуға мәжбүр боласың. Жұмбақ жаратылысқа бас шайқамасқа амалың қалмайды. Осындай орындар бізде аз ба? 18 мың ғаламның құпиясын ішіне бүккен жерлер бізде де жетіп артылады. Өкінішке қарай біз әлі күнге дейін солардың қадірін білмей келеміз. Үлкендер талай орындарды тілге тиек етіп айтады. Сол сәттерде хан тағы деген мекеннің бар екенін білдік. Былайша айтқанда ханның тағы деген мағынаны білдіреді екен ол мекен. Табиғаттың қолмен құйған тамашасы емес. Еспе бұл жер, елдің аузында жүрген аңыз бар. Олардың айтылуы да түрліше дегенмен, негізі бір арнаға тоғысады. Қай дәуір екен ешкім білмейді, елдің көшпелі тіршілікте өмір сүрген кезеңі болса керекті. Қаратауға жақын Түркістан қаласының маңында бір хан өмір сүріпті. Сол хан күндердің күнінде бір жаман түс көреді, оның сық саусағын қарағұрт шағып алыпты. Бұдан секем алған хан шошып оянады, дәл осы түс көру күн сайын жалғаса берген көрінеді. Хан әбден қорқа бастайды, ол түсті жоруға да екінің бірінің жүрегі дауалай алмағанға ұқсайды. Әлгі хан еріксізде нөкерлерін шақырып алады, күн сайын өзінің мазасын алған түсті жоруға бұйрық береді. Әмірлі ханға кім жақпай қалғысы келеді дейсің, ешқайсы да ханның алдына бара қоймайды. Осындай күндердің күнінде Түркістан шаһарына Қытай елінен сауда-саттық керуені келген екен. Олардың ішінде бір бақсы болыпты, оған қатты қуанған ханның нөкерлері әлгі түсті жорып беруді өтінеді. Бақсы ол түстің тектен-текке бірнеше мәрте қайталанғанын естіп, оның аян екенін жорамалдайды. Қарағұрт шаққандықтан ханның тауға барып тұру керек екенін ескертеді. Себебі қарағұрттардың негізінен ыстық жерлерді мекендейді ғой. Таудың салқын ауасы ондай жәндіктердің болуына кері әсерін тигізеді емес пе? Уәзір бұл жорамалды ханның құлағына жеткізеді. Дереу тауға жиналған әмірші осы жерге келіп қоныс тепкен. Оның да көңілі жайланады. Биік жартасқа шығып, жан-жақты бір шолып шығуды дұрыс көреді. Ұйқысы да тынышталады. Бір күні қызметшілері ыстық жазықтан жеткізілген жемістерді алдына қояды. Хан тәтті жемістерді рахаттана жеп отырған болса керек, алайда оның ішінен қарағұрт шығып, ханның түсінде көрген жағдай қайталанады. Ажалдан қанша қашқанымен ханның өлімі сол қарағұрттан болған екен. Хан дәл сол жерде тіл тартпастан қаза табады. Бұл жартас содан бері хан тағы аталып кетіпті деседі. Осы маңдағы сайда өзенге сондай атауға ие. Екінші бір аңыздарда елді билеген ханға өлімі қарағұрттан болады деп балгер жұлдызға қарап балашып болашағын болжаған көрінеді. Дәл осы жылдары елде малда қарағұрттың улы тісінен өлім құшағын жамыла бастайды. Өлімнен қатты қорыққан хан жасағын сайлап керуен түзеп тау жағасын саялап қарағұрттан қашып қаратау етегін жайлай қоныс тебеді. Қарауыл жасақтары күндіз түні көз ілместен ханды аса сақтықпен қарағұрт атты тажалдан қорғай бастайды. Осылай жаз өтеді, күздің күні суыра соққан жел 3 күн 4 күн дамылсыз соғып сақшылардың да есін шығарады. Сарайдан 3 күн бойы шықпай қойған хан желдің басылғанын байқап халықпен жүздесіп жиын ұйымдастыру мақсатында сыртқа шығып өз тағына келеді. Хан тағына отыра берген уақытта жел айдап әкелген қарағұрттың баласы ханды шағып уын тарата бастайды. Талай шаңырақты жоқтатып ханның отбасының бәрін жалмап бітіп жер жаһанды қанға бөктірген қарағұрт тұзағының өзіне де келгенін білген ханның соңғы сөзі қан тағы, яғни тағы да қан деген екі ауыз сөз болса керек. Содан бері бұл тау қан тағы, бертін келе хан тағы аталып кетсе керек. Кейбір деректерде сол ханның тағы іспетті біткен тастың болуына байланысты ханның тағы деген атау қойылған деп болжайды. 1955 жылы 1 тамызда КазСССР-нің жоғарғы советі президиумының жарлығы бойынша Кентау қаласы құрылған болатын, ал 1979 жылы хан тағы поселкі болып құрылып, бұған дейін Кентау қаласының құрамындағы бір мөлтек ауданы болып келген. Хан тағы поселкесі сол кезде жаз жаңа қаланы дамытуға үлкен үлесін қосты. 1926 жылы Торлан Қаратау геологиялық барлау экспедициясы құрылды. 1934 жылдары Мырғалымсай кен байыту руднигінен кейін хан тағы кен байыту фабрикасы да
салынды. Ұлы Отан соғысы кезінде хантағы тұрғындарының женіске жетуге қомақты көмек көрсеткені де баршамызға мәлім. Ол кезде хантағы Мырғалымсай темір жолының 8-ші километр қайырығының 5-ші километрге темір жол жеткізу рекордтық мерзімде жоспарлы 38 күн орнына 15 күннің ішінде салынып бітті. Оны салуға үй шаруашылығындағы 200-дей әйел қатысты. Оның 150-і хантағылықтар еді. Совет үкіметі орнаған соң хантағы Бресек өзен бойларында Қызылқорған және Алмалық халқоздар ашылды. Оларға жақын жерде каучуконос сафхозы орналасқан. Бұл сафхоз каучук беретін өсімдіктермен айналысты. Оны Ашысай жанындағы Тассарай фабрикасында өңдеп, Ярослав автокөлік доңғалақтарын шығаратын зауытқа жөнелтті. 60-шы жылдардың соңында хантағыда осы зауыттың филиалы ашылды. Сол кезде бірінші көліктерді шығаруда хантағы жұмысшылардың қосқан еңбегі зор болды. 2008-ші жылы хантағыға ауыл статусы берілді. Тұрғындарының саны 6364 адам. Білім беру саласы бойынша оңтүстік Қазақстан облысында Кентау қаласы алғашқы орындарды еленсе, Кентау қаласы бойынша Хантаға ауылында орналасқан 5-ші және 6-ші орта мектептері 4-5 жыл бойы алғашқы орында келеді. Құлыншақ балабақшасына қазіргі таңда 140 бала тәрбиеленіп жатыр. Жылу электр орталығы, Әлібекен атындағы орталық мешіттері бар. Мәдениет саласы бойынша Хантаға ауылында бір клуб мәдени демалыс қызметтері бойынша жұмыс атқаруда. 500 орындық клуб ғимараты типтік жобамен жасалған. Ауыл жастарының бос уақыттарын тиімді пайдалану бойынша мектеп жасындағы жастар мектептердегі волейбол, баскетбол, шахмат, дойба, жеңіл атлетика, үстел теннисі, би, домбыра, тоғыз құмалақ, күрес, футбол тағы басқа үйірмелерге қатысуда. Сонымен қатар 2016 жылы Байдесен аялдамасы жанынан бос уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында жастарға арналған футбол алаңшасы ашылды. Сондай-ақ, Кентау қаласы бойынша ырыс микроқаржы ұйымы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаржыландыру арқылы Хантаға ауылының тұрғыны Тәжібаев Алтынай жанұялық сүт фермасын ашуға 4 миллион теңгеге несиелендірілді және Хантаға ауылының тұрғыны Исаев Бексұлтан ірі қара мал бордақылау алаңын ашуға 3 миллион теңгеге несие, Хантаға ауылының тұрғыны Абжаппаров Балзия ірі қара мал бордақылау алаңын ашуға 2 миллион теңгеге несие алды. Мемлекет тарапынан кәсіпкерлікпен айналысуға көрсетіліп жатқан жеңілдіктер және беріліп жатқан несиелер туралы ауыл тұрғындары мен ауыл әкімі аппаратының ұйымдастыруымен Кентау қалалық кәсіпкерлік бөлімі, кәсіпкерлікті қолдау қоры, кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы және қалалық жұмыспен қамту орталығы мамандарымен түсіндіру жұмыстары ұйымдастырылып тұрақты түрде жүргізілуде және де мал ұрықтандыру пункті учаскелік тірек пункттері бар. Тұрмыстық қызмет саласы бойынша 2016 жылы соғыс ардагерлеріне арналған даңқ аллеясы орнатылды. Сонымен қатар 3 километрге жуық жаяу жүргіншілер жолы қолданысқа берілді. Қазіргі таңда Ақбұлақ бағдарламасы бойынша 2011-2020 жылдарға арналған су құбырлары жүргізіліп жатыр. Осындай даму үстіндегі ауыл жұртшылығы аман болғай.